Өңір жетекшісі Айдарбек Сапаров облыстық ардагерлер кеңесінің мүшелерімен кездесті. Сәлем сөздің анасы дегендей, аймақ басшысы залда отырған әрбір аға буын өкілімен амандасып шықты. Қазақ қарты бар елдің қазынасы бар деп бекер айтпай. Көпті көрген ақсақалдар, ақыл айтар, жөн сілтейтін жандар. Бұл кісілердің кеңесімен көп мәселе шешіледі. Осыны облыс әкімі жүздесу басында айтып өтті. Бұл жерде мен төрт әкім облысымен қызмет жасадым, бірінші орынбасар болдым, алдында екі ауданда әкім болдым. Сондықтан облысты жақсы білеміз, танимыз. Осы елдің тумасы болғаннан кейін жауапкершілік мойынды екесі. Шешетінде әлі істейтінде жұмыстарда, мәселелерді көп. Оны бірге өздеріңізбен ақылдасып, халықпен ақылдасып, халықтың ойынан көрінен шығуға жұмыс жасаймыз деп сенімдемін. Әкім бол, халқыңа жақын бол. Осы қағиданы берік ұстанатын Айдарбек Сапаров ардагерлер кеңесінің мүшелеріне өзекті мәселелерді айтып өтті. Бірінші проблема – Петропавл екінші жылу электр орталығын қалыпқа келтіру. Жарты ғасырдан артық тарихы бар қуат ошағымен желілер жыл артқан сайын тозып барады. Износ сети котлоагрегата получается на сегодняшний день 57%. Қазіргі таңда қазандықтардың тозу көрсеткіші 57, ал жылу желілерінікі 70-80% құрайды. Бізге келесі жылы үшінші мұржаны тұрғызу керек. Жылу мен электр желілеріне қатысты да мәселелер көп. Оларда шешуді қажет етеді. Өңірде проблемалы құрылыс нысандары бар. Мен үкіметтің кеңейтілген отырысынан кейін премьер-министрдің қабылдауында болып, бюджет жобасын ұсындым. Бізге 40 миллиард теңгеге жуық ақша қажет. Үкімет басшысы қолдап, көмектесуге уәде берді. Ғимараттардың барлығы салынатын болады. Келесі жылы Аққайыңдар өлкесінде барлық маңыздағы жолдар мен көшелерді жөндеу ісі қарқын алады. Бұл істе сапаға баса назар аудару қажет, деді өңір жетекшісі. Ауыл халқын орталықтандырылған сумен қамту да негізгі басымдықтардың бірі болып қала береді. Жаңа жұмыс орындарын құру, инвестициялық жобаларды жүзеге асыру мәселесі де күн тәртібінен түспейді. Алласы бәрі ойдағыдай болады деп сенімдемін. Сіздер көмектеседі деп ойлаймын. Барлығы да ақылдарыңызды айтасыздар. Ағаларымыз келіп кетті, баталарым беріп кетті, сондықтан бәрі дұрыс болады деп сенімдемін. Өзім сөзімді берем, таза, адал қызмет жасауға, халықпен бірге, халықтың ойынан көрінен шығуға. Кездесуде облыстық ардагерлер кеңесінің мүшелері белсенділік танытты. Сөз алғандардың барлығы қоғамдағы өзекті мәселелерді көтерді. Проблемалар мен ұсыныстарды аймақ басшысы Айдарбек Сапаров қағазға түртіп алып отырды. Работа с одаренными детьми в нашей области. Өңірде дарынды балалармен жұмыс ақсап тұр. Біздің облыста талантты ұл-қыздар жетерлік. Соларды қолдау үшін қосымша білім беруді күшейту қажет. Ерекше қажеттіліктері бар балаларға инклюзивті білім беруді ұйымдастыруда маңызды бағыттардың бірі дегім келеді. Жекеменшік мектепке дейінгі ұйымдарды қаржыландыру мәселесіне назар аударуды қажет етеді. Кездесуге арнайы әр саланың ардагері шақырылыпты. Светлана Каынсыа денсаулық сақтау саласындағы мәселелерге тоқталды. Основная проблема наша была все эти годы – это нехватка кадров. Бізді толғандыратын негізгі проблема кадр тапшылығы. Тұрғын үй мәселесі де алаңдатады. Қуанышымызға орай биыл өңірге 100-ден аса жас маман келді. Көпшілігі жалдамалы баспанада тұрады. Ал төлем емдеу мекемесіндегі ақылы қызметтер есебінен жасалады. Бұл ойландыратын мәселе. Тағы медициналық мекемелерде орын жетіспейді. Мамандар тар кабинеттерде және кезектесіп жұмыс істеуге мәжбүр. Көтерілген мәселелер өте өзекті. Айдарбек Сапаров ұсыныстарды жан-жақты қарастыру үшін сөз алған жандардан жазбаша жолдауды сұрады. Өз кезегінде облыстық ардагерлер кеңесінің мүшелері өңір жетекшісіне сенім білдірді. Біздің өңірде жалпы өте жақсы, кейінгі жылдары жақсы дүниелер істеліп жатыр. Сол кісі соны жалғайды деген үлкен сенімдеміз. Өйткені ол кісінің көрген өмірлік тәжірибесі мол. Бүгінгі күні соған біз үлкен сенімдеміз. Байбулат Бектемұрұлы, Александр Янсын, МТРК.